Bugünkü video Moskva metrolar turalı. Kalay jüremiz, kalay akşa tüleydi. Baratın jereğine däl jetu üşin kanday stansiyadan tüsesin. Kalay, nemen degen siyakta 100 sıraqqa osu videoda jawap taba alasız. Moskvanın metrosuna alğaşqı tüsüm. Bismillah dep bastayıq. Көрейин. Metroğa alğaş kelgen adam точно адасады. Қалай жүреді, қалай қарай барам, қай жақтан қалаға шығам деген сияқты сұрақтар болады. Ал үйреніп біткендер осы кісілер сияқты зуылдап жүреді. Кішкене нұсқаулық беріп жіберейін. Баратын жеріңізді түгеспен қарап аласыз. Төменнен кесте немесе интернеттен осы картинканы жүктеп аласыз. Осыған қарап станцияңызды тауып аласыз, яғни ең жақын станция қайсы соны тауып аласыз да, ары қарай жоғарыға шығып, жаяу бара қоясыздар. Негізінен ешкімнен сұрамай, осылай өзіңіз жүре беруге болады. Барлығы жазылған. ВДНХ мына жақта. Егер Китай город керек болса, мына жақта. Енді біз мына жақтағы пойызға мінеміз. Басында қиындау болады әрине. Адасасыз, шатасасыз, сосын уже местный адам сияқты жүресіз ғой. Қандай тип терең? Сонда ойлай беріңіздер. Қаншалық тереңде жатып линия деген. Қаншалықты үлкен екенін уже ойлай беріңіз. Moskvanın metrosu şın mende öte ülken. Moskva metrosunda 258 stansiya bar. Osıdan öze oylay beriniz, kançalıqtı jerde alıp jatkan. Eğer sizler metro turalı video anlasa, dostlarınızbın, tanıstarınızbın özü jüveriniz. Al endi, osı metroğa jürüt sanasına toxtala ketsem. Картасыз просто ақшамен төлеп жүргіңіз келсе 52 рубль төлейсіз. Теңгемен 300 теңгенің шамасында. Осылай сіз бір рет қана жүресіз. Таңертең барасыз 3 теңге, кешке қайтасыз 300 теңге. Егер солай жүрсеңіз, сізге осылай тиімді. Ал егер сіз бір күнде көп жүрем десеңіздер, мысалы үшін мен сияқты саяхаттап барсаңыздар, онда единый безлимит дегенді алыңыздар. Оның құны 285 рубль, 1400 теңге, 24 сағатқа беріледі. Ең мықтысы негізі метромен жүргенде единый деген безлимит 280 рубльге сатып алған дұрыс. Мен уже онымен трамваймен де жүрдім. Метроға кіріп шығып көп жүрдім. Ол 285 рубльді уже кеше даже бір күннің ішінде ақтап тастадым десе болады. Егер сіз едені деген бір-бірден алатын болсаңыз, онда 50 рубльден бір проездіңізге немесе 62 рубльден төлейсіз. Ал ананы едені безлимитті 285-ке алып тастайсыз да, безлимит қанша жүргіңіз келеді, сонша жүре бересіз. Өте ыңғайлы. Сондықтан Москваға 1-2 күнге болсын, 3 күнге, 4 күнге болсын, қанша күнге келсеңіз де сондай единый безлимит дегенді алып тастаңыздар. Осы карта тек қана метрода ғана емес, автобусқа, троллейбусқа да барлығына бірдей жұмыс жасай береді. Тек бір жаманы 24 сағатқа. Таңертең алдыңыз, келесі күні таңертеңге дейін. Түсте алдыңыз, келесі күні түске дейін. Кеште алсаңыз, келесі күні кешке дейін. Метродағы кейбір байқағандарыммен сіздермен бөлісіп жіберейін. Москва метросында мысалы таңертең тексеріс өте көп болады. Өзге ұлттарда жаман тексереді екен әсіресе. Олар жұмысқа келеді ғой көбіне. Ал жұмыс таңертең басталады. Сол себептен таңмен таң атпастан қатты тексереді екен. Жаңа байқағаным метроның ішінде полицейлер өзбек, қырғыз, тәжік ұлтының өкілдерін тоқтатып, документтерін тексеріп жатыр. Маған пока жақыннан жоқ. Сондай тексерістер болып тұрады екен. Сондықтан паспортты өзіңізбен бірге ұстап жүрген дұрыс болады.
Экскалатор мен жоғары не төмен түскенде бәрі осылай шетінде тұрады. Асықс адамдар міне осылар сияқты шетімен жүгіріп немесе жүріп тез-тез өтіп кете береді. Мында метрода мынандай бір қызық жағдай бар екен. Егер сіз асықпасаңыз, осылай линияда тұрасыз. Ал егер мен сияқты асықс болсаңыз, осындай линия ашып қояды. Зуылдап жүру болады. Міне, тоже қарсы келе жатыр. Ал қалғандары асықпай тұр. Асықпасаң өсіп тұра қоясың. Асыққан адамдар осылай ұшады жанымен. Осындай қызық бар екен метрода. Кішкене тарихқа тоқтала кетсек, Москва метросы ең алғашқы рет 1935 жылы іске қосылған екен. Еуропадағы ең үлкен метролардың қатарында. Шынымен үлкен десе, өте үлкен және әдемі. Әдемі демекші, осы метролардың ішіндегі ең әдемісін өздеріңіз таңдап, осы видеоның астына жазып кетсеңіздер болады. Мен осы видеода бөліп жарып айтпаймын, мынаусы жақсы, мынаусы онша емес деп. Просто осы уақытқа дейін Москвада болған күндерінде көрген метролардың барлығын сіздерге айтып көрсетпекшімін. Іштерінен өздеріңіз таңдап, қайсы номер 1, қайсы номер 2, қайсы ең шамалы екенін осы видеоның төмен жағында комментарияға жазсаңыздар болады. Осымен метро туралы видео тәмәм, сіздерге ұнады деп ойлаймын, және ең бастысы сіздерге пайдалы болды деп сенемін. Егер дәл солай болса, каналға тіркеліп, осындай қазақ контенттерінің жоғарылауына үлестеріңізді қосып, комментарий жазып, лайк басып тіркеліп, достарыңызбен бөлісіп жіберіңіздер. Келесі қалаларда кездескенше.